Қазақстан 2050 стратегиясының басты міндеттерінің бірі әлеуметтік саясаттың жаңа қағидаларын орындау. Бұл бағыт бойынша елбасы өзінің жолдауында кедейшіліктің өсуіне жол бермеуді басты міндеттің бірі етіп көрсеткен болатын. Осыған орай үкіметке нақты тапсырмалар жүктелген болатын. Стратегияда көрсетілген осы бағыттар бойынша қазірдің өзінде үкімет тарапынан нақты жұмыстар қолға алынды. Атап айтқанда, әлеуметтік экономикалық дамуы төмен, халық азайып, жағдай күйзеліп кеткен шағын ауылдар үшін арнайы жобалар қолға алынды. Оның бірі тіректі ауылдар жобасы. Мақсаты бірнеше ауылды түйістіре алатын әкімшілік орталыққа мемлекеттің көмегімен барлық жағдайды жасау, тиісті мемлекеттік қызмет көрсету мекемелерін салу, сол арқылы айналасындағы бірнеше ауыл тұрғындарының жұмысын жеңілдетіп, тіршілігіне жан бітіру. Қазақстан 2050 стратегиясында көрсетілген міндетке сәйкес қолға алынған келесі жоба моноқалаларды дамыту бағдарламасы. Бұған сәйкес шағын қалаларға республикалық бюджеттен бөлінетін қаржы көлемі артып, жаңа жұмыс орындарын ашу бойынша нақты жұмыстар қолға алынған. Осындай игі істердің бастамасы болған президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиясын қазір шетелдік сарапшыларда оны бағалап отыр. Мен қазақ басшысының халқына жолдаған 2050 стратегиясының әр парағын ерекше ықыласпен оқыдым. Қазақстандықтар жаңа жол картасын жасауға бетбұрыс жасапты. Бұл үлкен маңызды даму жол картасы. Барлық елде осындай бағдарлама бар. Бірақ сол құжатта жүктелген міндеттер кей елдерде орындала бермейді. Ал Қазақстан 2030 стратегиясында қойған мақсаттарға белгіленген межесінен бұрын қол жеткізілді. Бұл үлкен көрсеткіш. 2050-ді де абыроймен еңсеретініне шүбәм жоқ.